Салам, сіз құрметті көрермен, эфирде біз бір үйдеміз бағдарламасы, және де оның жүргізушісі мен Әйгерім Шыңғысқызы. Әлемді әбігерге салған жұқпалы дертті алдын алудың жолы бұл үйден шықпау, және де жеке бас гигиенасын сақтау, және де бүгінде бізге қойылған басты міндет те осы. Бағдарламамыздың алғашқы санда осы тақырыпты арқау етпекпіз. Ендеше бүгін бізге студияға келген арнайы шақырылған меймандарымызды таныстыра кетсек. Арасан Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Сидашева Гүлнара Тариховна, және де психолог Арайлым Амангелдіқызы. Сәлеметсіздер ме, студиямызға қош келдіңіздер. Саламатсыз. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде екенін еске сала кетейік. Хабарласыңыздар 222 333 біздің байланыс телефонымыз, және де WhatsApp нөмірімізге де хабарлама жібере аласыздар. Хабарламалар міндетті түрде эфир барысында оқылатын болады. WhatsApp нөміріміз 8701 380 94 94. Гүлнар Тариховна, бірінші сұрақ өзіңізге. Енді осы қауіпті жағдайда әрбір адам не істеу керек, өзін қалай ұстау керек, және де осы тұста адамның жеке бас гигиенасы туралы да тоқтала кетсек. Жақсы, рахмет. Дүниежүзілік ұйымының мәліметі бойынша 50% адамның денсаулығы өзіне байланысты. Сондықтан қазір мына пандемия кезінде өзімізді, тумаларымызды сақтанып, үйде болайық. И күнделік режимді сақтайық. Салауатты өмір салтын ұстайық. Күнделікті режимға жататын, мысалы, таңертең тұрғанда, таңертеңгі жаттығу жасайық. 10-15 минут көлемінде. Дұрыс тиімді тамақтанайық. Тамақтың қарауында белок, витаминдар, минералдық қорыныстар болу керек. Және де, біз таңертең тұрған кезде бөлмені терезесін ашып, ауа таза кіргізіп, ауаны тазарту керек. Күніне 2-3 рет біздер үйді шандарын сүртіп, еден жуып тұрмыз керек. А егер ең басты істейтініміз ол жеке бас гигиена сақтану. Күніне жарты сағат сайын 30 секунд қолымызды жуып тұрмыз керек сабынмен немесе антисептик растворлармен. Тағы да респираторлық гигиена сақтауымыз керек. Ол не зат? Мысалы, біз жөтелеміз, или түшкіреміз. Сол кезде аузымызды, мұрнымызды біз салфеткімен жауымыз керек, немесе қолымен жауып, болғаннан кейін салфеткіні мусорный ящикке салып, лақтырып, а қолымызды антисептикпен жасауымыз керек, жуымыз керек. Егер, мысалы, біз далаға шығып отырған кезде, дәріханаға барсақ, или дүкенге барсақ, міндетті түрде маска киюіміз керек. Өз-өзімізді қорғануымыз керек. Масканы киер алда, оның өзінің ережесі бар. Масканы киерде қолымызды сабынмен жуып, или антисептикпен жуымыз керек. Және де масканы бетімізге, көзімізге қолымызды тигізбей, киіп далаға шығуымыз керек. Далаға шыққанда, дүкенге келгенде, егер адамдар көп болса, нені сақтауымыз керек. Расстояние сақтауымыз керек, дистанцияны. 2-3 метр адамнан әрі тұрып, шықтырмауымыз керек. Содан кейін осы ережелері сақтағаннан кейін үйге келген кезде масканы шешіп, қолымызды міндетті түрде қайтадан жуып, или антисептикпен обработка жасап, денсаулығымызды сақтауымыз керек. Түсінікті. Құрметті көрермендер, қолды қалай жуу керек, неше уақыт, және де немен деген сұрақ туындайды. Біз арнайы сюжет дайындаған болатынбыз. Сюжеттен кейін қайта сіздермен жүздесеміз. Арна қосулы болсын. Коронавирустан сақтанудың ең тиімді жолы қолды үнемі жуып жүру. Су сабын, иіс сабын, кір сабын, сабынның кез келген түрі коронавирус секілді вирусты жоя алатын қасиетке ие. Қалайша, мынау коронавирус дейік. Оның айналасын протеин және майдан тұратын жұқа қабықша қоршап тұрады. Сондықтан вирустар қолға немесе қатты заттарға оңай жабысып қалады. Ал сіз қолыңызды жай ғана сумен шайсаңыз, су жаңағы майлы қабықшаның бетінен жүгіріп өте шығады. Тәжірибе жасап көрейік. Егер сұйық майды суға араластырсақ не болады? Екеу араласпай, май қалқып бетіне шығады. Ал сабын қоссақ ше, кенет әлгі май еріп, сумен бірігіп кетеді. Неге? Өйткені сабын екі тарапты молекуладан тұрады.
Оның бір басы су молекулларына, екінші басы май молекулларына тартылады. Осы қос тарапты әрекеттесу арқылы сабын майды ұсақ бөлшектерге ыдыратып жібереді. Коронавирус молекулларына қайта оралсақ, оның сырты майлы қабатпен қоршалған дедік. Оған сабын тигенде май ыдырайды. Сабын вирусты тура мағынасында бөлшектеп, залалсыздандырып тастайды. Содан кейін қорғанышынан айырылған зиянсыз қалдықтарды су ағыны шайып өтеді. Дегенмен, мұның толық жүзеге асу үшін уақыт керек. Нақтырақ айтсақ, 20 секунд. Осыдан кейін неге 20 секунд деген сұрақ тағы туындай. Тағы бір тәжірибе жасап көрелік. Ол үшін бізге лосьон керек. Лосьонды вирустың майлы қабаты деп есептеп көрейік. Ол ультракүлгін сәуленің астында ағарып, көрініп тұрады. Егер лосьонды қолға жаққан соң, жай сумен шая салсаң, кетпей. Тіпті сабынмен 5 немесе 10 секунд жусаң да кете қоймайды. Яғни вируста лосьон секілді кетпей, қолда қала береді деген сөз. Ал қолыңызды 20 секунд жақсылап жусаңыз, сабын вирусты толық жойып үлгереді. Антисептиктер де жақсы, өйткені оларда спирт бар. Спирт те сабын секілді вирустың майлы қабатын ыдыратады. Ол үшін антисептиктегі спирттің концентрациясы жоғары болу керек. Мамандар оның кемі 60% болғаны дұрыс дейді. Бірақ олар тіпті 60%-тық антисептик қолданған күнінің өзінде сабынмен жуғанның дұрыс екенін айтады. Өйткені егер антисептик қолданғанда қолың терлеп тұрса, немесе кір болса, оның әсері күрт төмендейді. Сабынға келейік. Кез келген сабынның түрі жарай береді. Антибактериал деген жарнамасы бар сабын іздеп әуре болмаңыз. Оның басқалардан гөрі эффектісі жоғары екеніне дәлел жоқ. Бар болғаны, қолыңызды 20 секунд сабындап жуыңыз. Құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Біз тікелей эфирде екенімізді тағы да айта өтейік. Біздің байланыс телефонымыз 222-333. Егер де қандай да бір сұрақтарыңыз болса, онда хабарласыңыздар. Енді қазіргі таңда осы қауіпті жағдайда ең бірінші кезекте біз балаларымыз үшін алаңдаймыз. Осыған байланысты біз интернет желісінде сауалнама жүргізген едік. Яғни коронавирусты балаңызға қалай түсіндіресіз деген. Сауалнама нәтижесін экранға берсек, осы сауалнама нәтижесі бойынша 40% ата-ана баласына коронавирус туралы ашық түсіндірген, яғни балаларға интернетте таралған барлық фото видеоларды көрсетеді екен. 30% баланы қорқытпай коронавирус туралы толық ақпарат бермеген, тек ауада бір вирус бар, біраз уақыт далаға шықпауды өздерінің балаларынан өтінген екен. 25% баламен ешқандай түсіндірме жұмыстарын жүргізбеген, 5% басқа жалған ақпарат айтқан екен. Жалпы Арайлым ханым, осы тұста сізге сұрақ. Коронавирус туралы балаға қалай түсіндірме жұмыстарын жүргізу қажет? Саламатсыздар ма, тағы да. Негізі коронавирус туралы ақпаратты беру керек. Нақты, ашық, бірақ бұл жерде баланың жас ерекшелігін қарау керек. Баланың жас ерекшелігі, оның өзі жас ерекшелігіне қарай қабылдайтын ақпаратты беру міндетті ата-ана. Ал баланы жаңа кез келген видео 40% сіз айтып отырсыз ғой, видеолар, фотоларды көрсеткен, ол баланың психикалық денсаулығына кері әсерін туғызатын дүниелерді көрсету болмайды. Балаға ашық айту керек, елде болып жатқан жағдайды түсіндіру керек, және бұл ең бастысы, бұл жерде баланың өзі өмірі құнды екенін, және бала маған керексің, және сенің өмірің өзіңе де керек. Сені мен дүниеге әкелгеннен кейін мен қауіпсіздігіңді қазіргі таңда балаға 18 жасқа келгенше мен барлық денсаулығыма жауап берем. Сондықтан менен келген ақпаратты дөрекі емес, қорқыту емес, құнды өзінің керек екендігін түсіндіріп, жақсы көретінін айту арқылы түсіндірме жұмысын жүргізеді. Және балаға ақпаратты қатты қорқынышты қылып айтуға болмайды. Бала бұл жерде, мысалы, жас аралығы 7 жас деп, 7 жастағы бала болса сізде, ол бала бұл кезде біздің психологияда бар. Бала өлім туралы өзінің
ойын қалыптастырып ататын уақытта. Сондықтан осы жерде бала әлде өзінің өмірге келген миссиясы не екен түсінбей жүрген балаға, сіз өлім туралы айтсаңыз, ол балада пікір қалыптасу мүмкін. Мен тек бұл өмірге келгенде те өлі үшін келдім деп. Сондықтан баланың алдағы уақытта өзінің психологиялық денсаулығының дұрыс болуын және балаға ақпаратты берместен бұрын өзіңізді бірінші ақпараттандыруыңыз керек. Бұл коронавирус туралы ашық білуіңіз керек және баланың өзінен де сұрақ қойған талап қажет. Мысал, менің айтқаным бойынша түсіндің бе, әлде тағда сенде түсінбеген сұрақтарым бар ма? Себебі бұл жерде нені ұтасыз? Сізге, балаңызға, басқа WhatsApp желісінен де, басқа ол кісі бала қазіргі таңда үйде болғаннан кейін бәрімізді үйде интернет Wi-Fi-ді қосып қойдық. Жаңа лимитсіз. Себебі баланың қазір сабағына керек, бәріне керек. Ал бірақ оның ішінде қазір бір блогерлер тағы да басқа бір ақпараттар шығарып жатқан дүниелер бар, оны да қарайды бала. Сіз және балаңыздың басқа жерден де ақпарат біліп отыр ма, соны біліп анықтайсыз. Және ол ақпаратты ол бала дұрыс түсінді ме, қандай деңгейде түсініп отыр, соның бәрін айтып, жақсы бұл жерде балаға бірінші ақпаратты ата-ана беру қажет. Яғни мұнда айтылған 5% атана балаға мүлдем ол туралы айтпайды екен, жалған ақпарат айтады екен. Жалған ақпаратты беруге болмайды. Бұл жерде сіздің баламен сенімділігіңізді жоғалтасыз. Егер бала ол ақпаратты басқа жерден басқаша естіген кезде, ол сізге келіп, екінші қайтара ол туралы ақпарат сұрамайды. Сондықтан кез келген ақпаратты жалған айтуға болмайды. Егер сіз білмей тұрсаңыз, балам, мен бұл туралы ақпарат білмейді екен. Мен оқиық, я болмаса екіміз бірге ізденейік. Бұл жерде өзіңіздің әлсіздігіңізді көрсетуден қорықпаңыз. Себебі сіз үлкенде әлсіз болатынын балаға көрсету керек. Себебі балаға барлығы бірдей мықты, күшті деген жаңағы норманы қалыптастыруға болмайды. Сондықтан жалған ақпарат берудің қажеті жоқ. Балаға нақты, дұрыс және оның өзінің де ойын, пікірін сұрау арқылы ол жерде дискуссия жүргізу қажет. Түсінікті. Енді келесі сұрақ Гүлнар Тариховна өзіңізге. Қазір маска мәселесі өте өзекті. Яғни масканы қалай таңдаймыз және де масканың пайдасы кейде жоқ деп айтып жатады. Осыған сіздің көз қарасыңыз, пікіріңіз. Рахмет, дұрыс әйгерім айтыңыз. Маска жоқ деп айтуға болмайды. Қазір маска бар. Дәріханалардан сатып алуға болады. Қазір волонтерлар бар. Солар беріп жатыр үлкен кісілерге, пенсионерлерге, инвалидтерге. Маска қазір жеткілікті. Енді мен айтайын дегенім, масканы енді бұрын біздер медицина қызметкерлері қай уақытта пайдалануы керек деп айтамыз. Мысалы, тұмау ауырған кезде поликлиникаға келгенде или көп кісілер шоғырлаған жерлерде сол кезде масканы киюге болады ауырып қалмау үшін. А далада жүргенде масканы кию қажет емес. Себебі ауа таза ауа, ондықта вирус микроб жоқ, сондықтан кимеуге болады. А егер маска киетін кезде үйде ауру болса, соны ауруды қарасаңыз или өзіңіз тұмаулатып ауырып қалып жатсаңыз, жалғыз коронавирус емес, басқа инфекция, сол кезде масканы киюге болады. Яғни қазір, дәл қазір бізде студияда масканың бірнеше түрі бар. Мынау міне респираторлық маскалер, мынау міне аптекада сатылатын маскалер және де қолдан әртүрлі матадан тігілген маскалер. Осы ең бірінші респираторлық маскалерге тоқталсақ, мысалы осы масканы мен өзім сатып алған кезде, бұл масканың құны енді арзан емес. Маған бұл маска 1-2 айға жарамды деп айтқан болатын, бірақ интернет желісінде басқа ақпараттарда тарап жатыр. Айкерім, сізге айтарым, масканың 2-3 түрі бар. Это медициналық маска, мені сіз салып қойғансыз, мына респираторлық маска. Бірінші сіз сұрағыңыз респираторлық маска, ол мысалы 98% микробтан сізді сақтайды. Бірақ бұл масканы бәрі бірақ рет қолданады. Бірақ рет қолданғанда тек 8 сағат қана сіз қолданасыз. Респиратор дегенде латыннан ауыстырғанда сөзі демал деген. Сондықтан респираторды көп кие алмайды. Мысалы ауырған адамдар, аллергиясы бар адамдар, демікпемен ауыратын адамдар. Себебі ауыз мұрын жабық тұрғанда демалуға өте қиын, а мына респиратор ол қатты жабылады.
қатты мұрында аузы жауып тұрып, фильтрі бат, сол арқылы ол демалады. Сондықтан бұлар бірақ рет қолданады, бұны жууға болмайды. Қолданғаннан кейін, или егер ол суланып қалса, кірленіп қалған кезде, оны міндетті түрде лақтыру керек. Екінші мына медициналық масканы айтсақ, ол деген тек қана 2 сағат киюге болады бұл медициналық масканы. 2 сағат ол да бірақ рет қолданады. Но бұны тек ауырғанда или адамды қараған кезде киюге болады. Себебі мынандай 98% сол жақтыртпайды. Себебі біз масканы кигенде ауыз мұрынды тығыз жаба алмайды ол. Ауа кіріп тұрады, сондықтан вирус кіруі мүмкін. Екінші жағында, мына масканы қарағанда, гофрированный жағы бар дейміз. Сол кезде, мысалы, маскаде микробтар осыған жатады. Үйге келгенде, біз неге айтамыз, масканы бетіңізге, көзіңізге жақтыртпаңдар. Себебі ол дейді 90% микробты сақтайды. Жинап алады, себебі адам демалғанда микроб жабысады. Сол кезде бетке көзге келсе, ол микроб ары қарай жұғылып кетуі мүмкін. Сондықтан біз айтамыз, бұлай сразы мына резинкасын ұстап, шешіп, сразы лақтыру. Қай маскада бірақ рет қолданады. Енді тек айтатынымыз, уақытына, сағатына қарағанда мына медициналық масканы 2 сағат қана кие аламыз, а респираторлығы 3 сағаттан 8 сағатқа дейін пайдалануымызға болады. А мына матадан қазіргі заманда пандемияда істеп отырғандар адамдар масканы бұл да 1-2 сағат қана сақтайды. Бұны енді қалай жуу керек, қалай қолдану керек? Жууға болмайды бұны, бірақ 2 сағат кигеннен кейін бұны лақтыру керек. Басқа маска кию керек. Даже 2 сағат емес, мысалы 1 сағат кигеннен кейін адам демалады ғой, не болу керек, су болу мүмкін. Сол кезде пайдасыз жоқ бұл маска. Ал мына қолдан тігілген маскалерді? Қолдан тігілген маскада тек 1-2 сағатқа ғана сақтанады, потому что 4 слойдан істелген мата, ол желді жібермейді. Адамға өте қиын демалуға, сол себептен мұрнын ашады, мұрнын ашқаннан кейін инфекция кіруі мүмкін. Сондықтан маскалар тек уақытша көмектеседі. Маска кигенде де бір қандай да бір ауыртпалық кедергі тудыра ма адамның денсаулығына? Денсаулық 2 сағат кигенде, мысалы, егер сіз ауырып жүрсеңіз или ауырған адамды қарасаңыз, то ешқандай зияны жоқ, кию керек. Себебі жұқтырмау үшін. А қалған уақытта маска әрине демалуға өте қиын. Мына респираторды, мысалы, демікпе аллергия ауыратын ауруларға киюге болмайды. Өте қиын, демалысына зияна келеді. Маска кигеннен гөрі қолды қайта-қайта лучше сабынмен жуу керек. И антисептикпен обработка жасау. Түсінікті. Енді Арайлым ханым, Қытайда бір аптаның ішінде 300 ерлі зайыптылар ажырасуға шешім қабылдап, өтініш берген екен. Осы тұста не себепті, мысалы, өмір бой бірге тұрамыз деп бас қосқан азаматтар бір карантинде бір үйде тұра алмай неге кикілжіңге бой беріп жатады? Енді бұл жерде көп адамдар, енді ортада бірнеше рөлі бар ғой қоғамда. Ол әйел жолдасы, жары, жұмыста жұмысшы, я болмаса басшы, бір жерде ананың ролі, бір жерде баланың ролі. Әр жерде оны кісінің ролі бар. Бірақ бұл жерде неге шектеп қалды? Бұл жерде үйде тек ол жолдасы, но әйел адамы және балдар. Басқа рөлге кіретін рөлдер болмай қалды. Бұл жерде адамдар өзінің жалғыз болуды үйренбегендіктен. Біз отбасын құрамыз. Біреудің анасы, біреудің баласы болғанменде, адам өзімен өзі жалғыз болуды үйренбегендіктен, одан қорыққандықтан, өздері жалғыз болудан қорыққандықтан, адам соны түйсікке жазып алған дүниесін, қорыққанын ол керісінше отбасында шығаруға тырысады. Мысалы, кикілжіңдер қазір менде соңғы ақпараттарды оқыдым, үйдегі ұрыс жанжалдар көбейіп жатыр. Себебі бұл жерде енді Маслоудың 5 пирамида бойынша айтуы бойынша, мысалы, физиологиялық ең бірінші бала дүниеге келгенде екі ғана қажеттілікті қажет етеді, ол физиологиялық және қорғаныс дейді. Біріншісі ол физиологиялық тамақ ішу, киіну деген сияқты да. Ал отбасында қазір барлығымыз үйде отырып қалғаннан кейін ақша жағынан қиыншылық көріп жатқандар бар мысалы. Осы кезде отбасының да кекілжін болуы осыдан басталады. Себебі адам қарны тоқ болмай, көйлегінің киімі болмай, ол ешқашан ізденуге жаңалық ашуға тырыспайды. Енді осы тұста бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба?
Сұрағыңызды қоя беріңіз. Қонақтарға сұрағым бар еді, Гүлнар ханымға. Біз күнделікті азық-түлік алуға магазиндерге немесе супермаркеттерге барамыз. Сонда алған тауарларымызды үйге келіп дезинфекциялауға немесе оны антисептикпен тазалау қажет па? Және де үстімізде киіміміз сол ауруды, вирусты бір-бірімізге жұқтыруға бір әсері тие ме? Немесе осы қалаға келіп жатқан шетелден тауарларды тоқтатты, сол не үшін тоқтатылды? Рахмет сұрағыңызға. Әрине, дүкеннен келген тамақтарды міндетті түрде, егер бұл жидек фруктылар болса, оны міндетті түрде жуу керек. Бірінші салқын сумен, содан ыссы сумен, қолыңызды бірінші зат алып келгеннен кейін үйге келісімен маскаңызды шешесіз де, қолыңызды міндетті түрде сабынмен және антисептикпен обработка жасайсыз. Содан кейін тамақтарыңызды шығарасыз. А киімдеріңізге ол ауада келдіңіз қой, ауада ол инфекция жоқ. Сондықтан таза, киіміңіз таза. Тек қолыңызды сабынмен жуып, антисептикпен обработка жасап, тамақтарыңызды жуасыздар. Енді бізге WhatsApp нөмірімізге хабарлама келген екен, яғни адамдардың көбісі бұл оқиға мені айналып өтеді деген қорқыныш тұржымдамасына келеді. Не себепті адамдар бұл жағдайды қабылдай алмайды деп көрменіміз жазған екен. Арайлым ханым, осы сұраққа жауап берсеңіз. Неге қабылдай алмайды? Қазіргі жағдай ситуацияны. Бұл жерде жағдайды қабылдай алмайтыны, бұл жағдайдың қаншалықты маған қатысы бар деген сұрақты бәріміз деп қойдық. Маған бұл келе ма, мен осыны жұқтырам. Бәріміз де жақсы затты дүниені ойлауға тырысамыз, бірақ сол жақсы дүниені ойлағанмен қоймай, біз біріншіден өзіміздің қорғанысымызды нығайтуымыз керек. Ол жаңа міне жоғарыда айтып отыр бізде, мысалы мамандар, өзіңіздің қолыңызды жуу, өзіңіздің күнделікті гигиенаны ұстау. Таза жүру, таза от. Және бұл жерде біріншіден сіз өзіңіздің өміріңізге жауаптысыз, және басқа қоршаған ортаға да жауапкершілікті алуыңыз керек. Адамдар жалғыз өзі бір адам болып өмір сүргенмен де бұл өмірде қоғамнан алшақтап кетпейді. Сондықтан қоғамда болғандықтан басқа адамның да пікірімен санасу керек. Және бұл жерде бір айта кететін жағдай, психологиялық тұрғыда адамдар өлімнен өлімді қабылдамаудан да маған келмейді деп ойлап отырады. Сондықтан өлімді қабылдау процесі жүру керек, және адамдар өзінің ең бастысы гигиенасын және өмір қауіпсіздігін сақтау міндетті. Себебі бұл зат ешкімді айналып өтеді деген бір нақты тұжындама жоқ, және айналып маған ғана тиет дегенде тұжындама жоқ. Бұл бәріміздің де өзіміздің ойымызбен және қауіпсіздігімізді сақтау жолына байланысты. Рахмет. Бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Өзіңізді таныстырып, сұрағыңызды қоя берсеңіз болады. Қазіргі менің ойландыратын мәселе, Гүлнар ханымға қойғым келеді сұрағымды. Қала тұрғыны ретінде қазір біздер көп қалаға шыққанда да азық-түлік алуға барамыз, иә, жұмысқа шақыртады кей жағдайларда. Сіз жаңа маска туралы өте жақсы ақпарат бердіңіз, сол үшін рахмет. Бірақ менің сұрағым, қазір мына қолғаппен кіру керек деген мәселе, сіздерді мысалы жұмысқа шақырған жағдайда маска қолғап киіп кию міндетті дейді. Қарап отырсақ, әртүрлі қолғап түрлерін кездеседі. Соның қай қолғаптың біз үшін ең жақсы қорғанысы бар деген сұраққа жауап берсеңіз. Пластикалық па, әлде матадан тігілген мынау қазіргі нелер ма, қайсысы дұрыс қолғапты пайдаланған? Керемет сұрақ, өйткені осы қолғапқа байланысты мен де көшеде көп көріп жатам. Біреуі кәдімгідей дәріханадан сатып алынған қолғаптарды киіп жатады, біреуі далада жұмыс істеген кезде киеміз ғой қолғаптарды, сол қолғаптарды киіп жатады. Кейбіреулері теріден кожаны деп айтып жатырмыз, соны киіп жатады. Яғни қайсысын киген дұрыс? Рахмет сұрағыңызға. Әрине, масканы қайсысы да сақтайды адамды. Бірақ да далаға шыққанда маска кимей, мен жаңа сізге айттым ғой, тек ішке кірген кезде или көп адамдар бар кезде или дүкенге дәріханаға кіргенде ғана масканы киюге болады. Нені қолғапты
мәлімет бойынша, денсаулық ұйымының мәліметі бойынша 98% микроб қолда болады. Сол себептен қолға микроб кірмеу үшін қолғап кию керек. Рахмет. Я құрметті көрермендер, қазір уақытымыз өте көп, сондықтан да таң ертең және де жатар алдында жаттығу жасауды ұмытпаңыздар. Ал дәл қазір бізде жаттығу айдары, бізбен бірге орныңыздан тұрып жаттығу жасасаңыздар болады. Сәлеметсіздер, мен есім Бесенбек, фитнес-тренермін. Бүгін бағдарламада сіздерге отбасы арналған жаттығулар көрсетемін. Ендеше бастайық. Бірінші, разминкіден бастаймыз. Жамбас бос көтерді, жамбас болғанда аяғымызды көтереміз, демізді ұстап өзімізге тартамыз. Он аяқта бірінші, сіз сол аяқта алма кезек. Он-оннан аяққа алма кезек жасаймыз. Бір аяқта тұру қиындау болатса, арқаңызбен жарға тақалып жасауыңызға болады. Келесі, аяқты алдыңғы бос көтеріне өзіңізге тартамыз, ең маңыздысы дземіз бір деңгейде болу керек. Қиындау болса, жардан ұстап тақап тұруыңызға болады. Аяғын ұстап тұрамыз 15 секунд. Келесі аяқтың артқы жақ бос көттеріне алға сәл қадам жасаймыз және қолымызды көтереміз. И жәмеңдеп жамбас төмен қарай түсіреміз. Алма кезек бір деңгейге бір жасаймыз 20 рет, әрбір аяққа 10-10-нан. Көтерген кезде дем шығарамыз. Қолымызды көтерген кезде дем шығарамыз. Арқамызды кері ұстаймыз. Келесі екі қол буындарына қолымызды алдыға ұстаймыз, алақан бір-біріне қарап тұрады. Осы жерден қолымызды артқа қаратай жауырын қосамыз. Содан кейін екіншісі шынтамызды сәл түсіреміз, бүгіп жауырын қосамыз. Үшінші түрі алақанымызды тағы да төмендеу түсіреміз, жауырын қосамыз. Осы рет қайталаймыз. Бір, екі, үш. Разминкіні аяқтадық. Келесі жаттығуларға кірісеміз. Бірінші жаттығу бұл джампинг джек деп аталады. Аяқ және қол арналған жаттығу. Аяғымыз жамбас сүйектерінің деңгейіне, тіземіз сәл бүгіліп тұрады. Осы жерден жаңға қаратай секіреміз, аяқтың ұшымен қолымызды көтереміз. Дем шығарамыз, жаңға қарай секіреміз. Аяқтың ұшымен секіреміз. Арқамызды кері ұстаймыз. 15-20 минут қайталаймыз. Келесі шаршасаңыз сәл дем аламыз. Келесі жаттығуымыз приседание немесе отырып тұру деген жаттығу. Ол күрделі жаттығулардың бірі және де бізде алдағы бағдарламада керек бар. Сондықтан бұның техникасын жақсылап қарап алыңыздар. Аяғыңыз аяқ деңгейінде, аяқтың ұшы сәл сыртқа артқа қарап тұрады. Осы жерден тіземіз бүгіліп тұрады. Арқаны тіке ұстайсыз, жауырын қосылып төмен түсіп тұрады. Қимылды бірінші жамбас буынынан бастаймыз. Артқа қарата кетеді, қолымыз алға. Дзеде буында 90 градусқа дейін төмен түсеміз. Көтереміз, дем шығарамыз. Дем аламыз, төмен түсіреміз. Дем шығарамыз, көтереміз. 15-20 минут қайталаймыз. Егер бұл жаттығу сізге жеңілдеу болса, бұның күрделі түрлесі бар. Бұл жерде төмен түсеміз біз, көтерілген кезде аяқтың ұшына көтереміз. Бұны да 10-15 рет қайталаймыз. Жақсы, келесі жаттығу аджимая деп аталады. Келесі жаттығу бұл кеуде қол бос көтеріне алған жаттығу. Қолымызды сәл аяқтан кенде қоямыз. Аяқтың ұшында денемізді тіке ұстаймыз. Іш бос көтеріні тартып, қатай ұстап тұрамыз. Осы жерден төмен түсеміз, көтерілгенде дем шығарамыз. Төмен түсеміз, көтерілгенде дем шығарамыз. Егер сізге аджимания бұл түрі қиындау болатын болса, оның жеңілдеу түрі бар. Тізеге отырып, алақанымызды аяқтан кенде қоямыз. Арқаны тіке ұстаймыз. Іш бос көтеріні тартып тұрады. Осы жерде дәл солай төмен түсеміз, көтерілгенде дем шығарамыз. Бұл да 10-15 рет жасалады. Келесі жаттығу іш бос көтеріне арқаға жатамыз, аяғымызды жинап денемізге жақын қоямыз. Осы жерден қолымыз алдымызда. Бұл жаттығуда тек қана жамбасты көтереміз. Бұл белді көтермейміз. Бұл іш бос көтеріне арналған жаттығу. Дем шығарамыз, көтерілеміз. Қайтып келеміз орнымызға. Көтерілеміз. Қайтып келеміз орнымызға. Бұл да 10-15 рет жасалатын жаттығу. Осы жаттығуларды бір деңгеймен жасап жүргізуге болады. 4-5 круктан жасауыңыз болады. Осымен біздің жаттығуымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Көрермендер, біздің жаттықтырушымен бірге барлық жаттығуларды қайталап, бойларыңызды бір сергітіп алдыңыздар деген ойдамыз. Енді өкінішке орай бүгін бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Енді бүгін біздің шақыртуымызды қабыл алып, бүгін бізге студиямызға келіп, барлық сұрақтарыңызға жауап бергендеріңіз үшін алғыс айтамыз.
Құрметті көрермендер, ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын бізбен бірге іздеңіздер. Өздеріңіздің денсаулықтарыңызға бейжай қарамаңыздар, және де әр сейсенбі сайын Рика телеарнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше дейін сау болыңыздар дейміз.